Nauruz Miram'ın oğu orındarı da dürküretip, kar salıp, dumandatıp doyladı. Meselen Öskümen'deki numara 45-ci orta beyindik mektebinde ulus'tan ulu günü özgeşe ayşıkpen atalıp ötti. Bilim uyasının ustazları men okuşları kulşun ustanıtkan merekelik şara özgüşü boyau men ärlenip jinalgandarga ayrıqşa köngül küy sıyladı. Öndürlü jastar mıñ burala bilip, ән men küydön jırdan şaşu şaştı. Ulttık oyundar ultımızdıñ kundı mırası takırımında uyumdastırılgan arnayı bağdarlama ayasında mektep okuşlarının asık oyuna arkan tartu toqızmalak sınıf ulttık oyundardan jarışqa tüsübü merekenin şırayın kırgızdı. Бүгінгі біздің мектебімізде өтіп жатқан іс-шараның негізгі мақсаты оқушыларға ұлттық құндылықтарымызды дарыта отыра балаларымызды ұлтжандылыққа тәрбиелеу. Екі жылғы үзілістен кейінгі бұндай дайындықпенен өтіліп жатқан осындай мерекелерді оқушылар да, ата-аналар да, қауым да қатты сағынып күткен. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Наурыз тойын домбыраның көбірінсіз елестету қиын. Мектепте қазақтың ұлттық ойындарын оқушыларға ойнату мен үйретудің негізгі мақсаты балалардың дене тәрбиесін дұрыс жолға қоюға, спорттық шеберліктері мен мүмкіндіктерін арттыруға бағытталған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ұлттық ойындар өз жерін өздерін қорғай алатын елжанды, ұлттық намысы мол жігерлі жастарды тәрбиелеуге жол ашады. Кез келген наурыз тойын ұлттық ойындарсыз елестету қиын. Дәл бүгінгі мектепте де осындай бір керемет шара өтіп жатыр. Ұлттық ойындарымыз ұлттық құндылығымыздың мұрасы тақырыбында және соның ішінде ең бірінші кезекте асық ойыны ата-бабамыздан ертеден мұра болып келе жатқан керемет ұлттық ойындарының бірі. Мінекей мектеп оқушылары дәл осы ойынды ойнап өзара сайысқа түсіп ішінен жеңімпазды анықтап жатыр. Асық бұл бұрын ертеректе далада мына кигізудің алдында той томалақ кездерде ойналған. Қазіргі кезде міне оқу программасына кірді. Асықтың ұлттық ойындары бар. Программада сол ұлттық ойындардың ішінде осы асық ату ойындары бар. Біздің мектепте мына асық ойыны көп кең тараған. Шара соңында мерекелік дастархан жайылды. Мирас Құмарғалиев, Ерсайын Сәттібаев, Алтай ақпарат.